Қызылорда қаласы нөмірі 1 мамандандырылған өрт сөндіру бөлімі азаматтық қорғау сержанты Қазбек Өмірзақ Мұқағали Мақатаев. Өкінбеймін, өшем деп өкінбеймін, жыламаймын, жыласам да жұбат деп сұрамаймын. Қыранның құдіретін қимасаңдар қайтейін, тағдырым бер құралайдың, тағдырым бер тағдырым құралайдың. Қашан атып алғанша құламаймын. Сусындатып тұп-тұнық тау бұлағы, жанарыңда жайнаған тұнадайдың. Сайраңдаймын, сайларда қырдасам, сыңсыған орманмен сырласам, қарауылға іліксем ілігейін, құзын қақсап келмейді мың жасағым. Өшем деп өкінбеймін, қайғырмаймын, өткен өшті, енді оған қайырылмаймын. Қыранда құралайда болмақ емен, атымнан адам қойған айырылмаймын. Арпалысып жүргенде өмірменен, қай-қайдағы әкетпес көңіл деген. Өлсем өлем, өзімнің елімде мен, қалсам қалам, өзімнің жерімде мен. Жыламаймын, сондықтан көңілденемін.